Ирина, көктемнің екінші айын аяқтауға жақын қалдық. Бұйыртса, мамырда тауға шығамыз. Неткен тамаша, таза ауа, атқа мініп, қой бағы қымыз ішіп жүргенге не жесін десеңіз? Әрине, қазақ елінің тамаша табиғатына тамсанып жүреміз. Жалпы қымыз жайында бір тамаша мәлімет бар. Біздің бүгінгі қонағымыз қымыздан коктейль жасаған. Ендеше қонағымыз келіп қалды, қарсы алайық. Тамаша, құрметті көрермен, сіздер де қарсы алыңыздар. Қайырлы таң. Арман, қайырлы таң. Қош келдіңіз. Көрлетіңіз. Жайғасыңыз. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақтан жеке кәсіпкер Арман Бекеев. Арман, енді сіздер қымыздан коктейль жасаудың жаңа әдісін ойлап таптыңыздар. Енді бұның қалай жасалды, болмаса құпияларын түгелді сұрамай қояйық, ол енді жеке бір құпия болып қалсын. Құпияның сырыңыз болып қала берсін. Иә, дегенмен енді бұл идея қашан келді, қалай келді, кім бұл идеяны ұсынды деген сұрақтардан бастасақ сұхбатымызды. Бұл идея бұдан бірнеше жыл алдын. Осы оңтүстік Қазақстан өзіміздің туған өлкемізде дүниеге келген еді. Оның жалғасы 22 наурыз күні елбасымыздың наурыз мейрамында айтқан сөзі. Біздің қымызды Экспо 2017 Астана қаласында өтетін халықаралық байқауда ұлттық сусын дәрежесінде көтеру. Содан кейін өзіміздің бір үлесіміз болсын дедік осы Экспоға. Осылайша бір әдемі сусын дайындап шығардық. Бұл сусында бүгін студиямызға ала келдіңіз. Ендеше біз дәмін татып көрсек бола ма? Әрине болады. Енді бұны дәмін татады ғой, Ирина, дегенмен де сұрауы міндетті шығар. Жалпы кейбір кезде қымызды дұрыс пайдаланбаған, дұрыс ішпеген жағдайда кішкене адамның іш өтуі мүмкін. Енді бұның енді денсаулыққа зияны бар ма, мәселен? Арман, сенде көр. Мен айтарым, денсаулыққа бұл 100% қымыздан и жемістерден дайындалып отыр. Денсаулыққа ешқандай зияны жоқ деп айтамын мен. Яғни бұл тек қана жай ғана қымыздан емес, қымыз ішінде жеміс-жидектер бар. Жеміс-жидектер бар. Енді барлық құпияны ашып тастап шет жағасын айтсақ, Арман, енді бұл көрермендерге қызық болып отыр ғой, бұл қымыздың коктейлі қазір. Жалпы қалай дайындалады? Бұл екі түрлі коктейльдің түрі бар. Біріншісі алдыңызда тұрған, бұл махаббат күніне арналған. Мынау менің қолымда тұрған махаббат күніне арналған. Иә, махаббат коктейлі. Ал екіншісі мынау коктейль, бұл Астана деген коктейль, иә. Бұның қалаған мысалы түріңізге байланысты, саумалы қымыздан және ашытылған қымыздан. Біз дөнен қымызды алып отырмыз, содан жасайсыздар. Құрамына сахар не пудра и өзіңіз қалауыңыз бойынша қалаған жемісіңізді қоса аласыздар. Қант пудрасы, иә. Енді жалпы бұны саудаға шығардыңыздар ма? Енді сұраныс білдіріп жатқан адамдар қаншалықты көп? Біз әлі ақшалай ешқандай табыс тапқан жоқпыз, тек өзіміз жасап беріп жатырмыз сұрағандарға. Әрине сұраныс өте үлкен. Алла бұйыртса, саудаға шығарамыз деген үміттеміз. Қымыздан коктейль жасаудан басқа қандай идеялар бар? Алдағы уақытта қандай өнімдер шығарамыз деген ойыңыз бар? Негізі біз ойлап жатырмыз, ұлттық фастфуд жылдам тамақтану жүйесін құру. Себебі нарықта әзіргі кезде өзге мемлекеттердің сондай жүйелер үлкен жаулап алды. Сұранысқа өте үлкен ие болып жатыр. Содан өзіміздің ұлттық тағамдары, мысалы бешбармақ, қазы сияқты или шубат сияқты сусындарымызды осы нарыққа шығару осындай инновациялық жолмен. Сол болып жатыр. Ал мысалға, жалпы қымызға бүгінгі таңда қызығушылық танытып жатқандар өте көп. Мәселен шетелдіктер. Енді осы сіздің коктейліңізді шекара асып шығару, экспортқа шығару, одан кейін бұны бір керемет бағасын қойып, арнайы бір патент алу жоспарда бар шығар енді міндетті түрде. Бүкіл әлемді жаулап алу дегендей осы өніммен. Әрине, мұнда қазіргі уақытта мына Астана қаласы әкімдігінің жанындағы жастар саясаты басқармасы мен Астана Innovation акционерлік қоғамы осы жобаға қолдау көрсетіп жатыр. Қаржылай және қаржылай емес жағдайда. Олардың егер барлық біздің ойларымыз жүзеге асып жатса, бұл әрине шетел асады. Дәл осы қазақтың жылдам тамақтану жүйесі негізінде шетел асуы да мүмкін. Жалпы бүгінгі таңда сұранысқа ие болып жатырған фастфудты денсаулыққа зиян деп дәрігерлердің барлығы дабыл қағуда. Ал біздің ұлттық сусындарымыз, ұлттық тағамдарымыз адамға қуат береді, денсаулыққа пайдалы деп айта аламыз ғой. Әрине, бір ғана мысал келтіретін болсақ, бұл қымызда
үлкен мөлшерде С витамині бар. Яғни таңертең ішсеңіздер, бұл сергіт күш береді, энергетический. Екінші, бұның құрамында А, Е, Ф, және кальций, калий сияқты витаминдер, минералдар бар. Олардың барлығы адам организміне, әсіресе өсіп келе жатқан жасөспірімдерге күш қуат беретін. Арман, ендеше сіз қазір хабардан кейін бізге қалай дайындалу жолын айтыңыз, одан кейін біз күнделікті таңертеңгісін эфирге шығар кезде сергіткіш коктейльді ішіп, тап-таза тамаша көңіл күймен хабарды жүргізуді бастайық. Әрине, нарыққа шыққан кезде күнде сатып алып отырамыз, және де дәмі тіл үйіретінін айтып өтуіміз керек, құрметті көрермен, керемет. Арман, жалпы енді бүгінгі күні елімізде шағын және орта бизнеске елімізде ерекше көңіл бөлініп отыр. Сіз енді жеке кәсіпкер ретінде мемлекет тарапынан қолдау алып үлгердіңіз бе? Дәл қазір қаржылай емес түрде мен үлкен мөлшерде қолдау алдым. Мәселен қандай? Ең алдымен осы байқауды айтсақ болады. Жақында өткен үлес 20-20 компаниясымен Астана қаласы жастар саясаты басқармасы және Астана Innovation бірігіп жастар арасында жас инновациялық жобалардың байқауы өтті. Мұнда мен ең үздік өнім байқауы бойынша марапатталдым. Одан басқа оны жарнамалау, елге жеткізу, халыққа жеткізу деген жағының барлығын осы Астана қаласы жастар саясаты басқармасы мен Астана Innovation-ның үлесі болып жатыр. Оның ішінде енді Қазақстан ұлттар арнасы Таң Шолпан бағдарламасы арнайы қонаққа шақырып отыр міне. Әрине. Оның өзінде айтып өту керек. Аха. Сіздердің мынау ең алғаш бұның шыққанының өзі осы Қазақстан ұлттық телеарнасының жаңалықтар бағдарламасында шықты. Енді елордамыз өткен, өзіңіз айтып қалдыңыз, инновациялық жобалар байқауында сіз инновациялық өнім аталым бойынша жеңімпаз атандыңыз. Енді осы жеңімпаз атанғаннан кейін енді алдағы уақытта басқа да бір жоспарлар бар шығар. Иә. Жоспар көп. Ең алдымен бұны патент деп өзіміздің ұлтымызға қалдыру, шетел асып кетпес үшін. Екінші, бұны ғылыми жағынан барынша одан әрі жетілдіру. Барлығынан біз ойлап жатырмыз қазіргі кезде шынайы бұдан да дәмін жетік, мысалы, клиенттердің, адамдардың ұсыныстары, тілектерін негізге ала отырып, ғылымға сүйене отырып, бір бұдан да керемет дәм қосу. Арман, жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын ең бастысы. Енді болашақта сізден бір үлкен үміт күтетін азамат болыңыз. Енді біздің қымызымызды бүкіл әлемге танытатын өзіңіздей азаматтар көп болсын деген біздің тілегіміз бар. Сұхбатыңызға көп рахмет. Құрметті көрермен, біз бүгін жеке кәсіпкер Арман Бекеевпен сұхбаттастық.